Хабарымызды жалғастырамыз. Кәсіпкерлікті дамытуға бағытталған мемлекеттік шаралар өңір кәсіпкерлерін кеңінен қамтып отыр. Былтыр 39,1 миллиард теңге болатын 637 жаңа жоба бойынша субсидиялау келісімшарттарына қол қойылған. Мемлекет ұсынған мүмкіндік арқылы қандай кәсіп түрі дамып жатыр? Алдағы сюжетте. Байтақ жиһаз жасаушы өндірісі кәсібін 2022 жылы құрған. Мұнда жиһаз құрастыру кәсіп үшін барлық жағдай жасалған. Ағаш өндеу станогы, электр құралдары, тегістеу және тігін машинасының түр-түрі бар. Компания аптасына 70-90 диван жасайды. Бұдан бөлек өндіріс тауары өзге өңірлерде сұранысқа ие. Кәсіпкерлікті дамыту жөніндегі 2021-2025 жылдарға арналған ұлттық жоба бағдарламасы шеңберінде даму қорынан 37,6% кепілдік алған. Қазіргі дайындаймыз дайын өнімдер. Және де өзіміз диван жасаумен айналысамыз. Қазір бізде 17 жұмысшы бар, 5 тігінші, 5 каркасник, 5 обстрельщик. Және разнорабочий 2 адам жұмыс жасайды. 20 миллион жер сатып алдық, 30 миллион 518 шаршы метрлік ғимарат салуға кетті. Және бірінші қабатта бізде цех орналасқан. Ал СНН фирмасы 1998 жылдан бері машина жасау, металлургия саласына арналған түрлі бұйым әзірлейді. 2017 жылы түрлі түсті металдардан жасалған бұйымдар өндірісі және Фреч маркалы неміс технологиялық желісін сатып алу мақсатында қаржыландырылған. Ал бейметалды жылыту радиаторларын өндіру жобасы 2022 жылдың 1990-ында іске қосылған. Металлургия саласына, машина жасау саласына әртүрлі детальдерді жасауға мүмкіндігіміз бар. Міне осы бір 2020 жылдан бастап біздің проект жүзеге асырылып отыр. Бұл проект және бейметал радиаторларды жасау. Цехта шамамен 25 жұмыскер бар. Осы проект арқылы жаңа жұмыс орындары бізде пайда болды. Ескі цехтарымызда, болат пен шойын балқыту цехтарында, бұл заказдарымыз шетелге де барып жатыр, Ресейге. Біздің өзіміз Қазақстан бойынша, Павлодар облысы бойынша біздің заказчиктер қабылдап жатыр. Бүгінде кәсіпорын зертханасы заманауи құралдарымен жабдықталған. Оның құрамында механикалық сынау және химиялық талдау зертханасы. Балқыту кезінде металдардың химиялық құрамын жедел анықтауға арналған зертхана. Өзекті және қалыптау қоспаларын талдауға арналған зертхана бар. Кәсіпорын елімізде ғана емес, алыс жақын шетелде де сұранысқа ие. Жалпы өткен жыл аймақ бойынша 11,3 миллиард теңге субсидия төленген. Несие сомасы 23 миллиард теңгеден асатын 267 кепілдікке қол қойылды. Ақмаржан Қалымбек, Медет Кәрім, Ертіс. Аппарат.